Алматы қаласында өткен қол күресінен 44-ші әлем чемпионатында түркістандықтар көш бастады. Әлемдік сайыс жеткіншектер, жасөспірімдер, жастар мен ересектер және ерекше қажеттілігі бар спортшылар арасында ұйымдастырылды. Білекті де жүректі спортшылар жиналған армрестлинг додасына 50-ден аса мемлекеттен 1000-ға жуық спортшы қатысып, өзара мықтыларын анықтады. Ел саңлақтарын жалпы есепте 39 алтын медаль қанжығаласа, оның ішінде 21 алтын және 5 күміс медальді Шардара ауданының өрендері иеленді. 2001-ші Шардара ауданында осы Қарсыбай Арман ағайымыз осы негізін қалаған арын спорттың және де оқсын бүгінгі денсаулығына байланысты жиынға келе алмай қалды. Сізге үлкен сәлемдеме айтып жатыр. Осы команданың атынан біздің спортты дамуына қолдау білдіргеніңізге өзінің атынан үлкен алғыс айтып жатыр. Және де осы жиынға барлық спортшылардың келуіне сіздің қабылдауыңызға үлкен мотивация береді. Құдай қаласа, бұдан да үлкен біздің мақсатымыз бар. Үлкен белестерді бағындыру, Құдай қаласа, қолдау білдіргеніңізге үлкен рахмет. Және де осы кешегі әлем чемпионатында өткен әлем кубогының, чемпионат кубогын осы облысымыздың өзіңізге табыстауға рұқсат етіңіз. Армрестлинг спортынан жеткіншектер арасында 3 алтын, жасөспірімдер арасында 9 алтын, жастар арасында 3 алтын, мүмкіндігі шектеулі жандар арасында 1 алтын, ересектер арасында 5 алтын және 4 күміс жүлдені түркістандықтар жеңіп алды. Әлем чемпиондарын қабылдаған Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды мақтаныштарымызды жеңістермен құттықтап, құрмет көрсетті. Біріншіден өздеріңізге рахмет. Бізде бір мақтаныш жағдай осы Шардарада жастар ауыз біршілігі бар. Енді Арман Қарсыбайдың да оның еңбегі бар. 2001-де басталды деп айтып отырсыз ғой. Содан бастап өзі ұйытқы болып осыны ұйымдастырып, қазір міне бізде 149 әлем чемпионы шығып отыр, солай ма? Ондай деген еш жерде жоқ шығар. Қазір армрестлинг деген бізде Түркістан Шардараның әсіресе бренді болды деп айтсақ қателеспейміз. Бірінші Шардара десе тек нені ғана көлді ғана еске алатын еді, қазір Шардара десе армрестлингті еске алатын болды барлығы. Онымен жүрген жерде біз де мақтанамыз, шын айтсақ сіздердің арқаларыңыз барлығы. Өйткені мен де айтып жүрмін, әрбір ауданда өзіне лайықты, өзінің бір экономика болсын, басқа болсын, спорт болсын, өзінің мықты жағы болады. Түлкібаста күресшілер, мен білуімше тағы бір жерде боксшыларымыз, сіздерде армрестлинг солай солайдан спорттың бәрін бөліп алсақ, Түркістан облысы келешекте басқа түрлерден де осылай жеткізетін болсақ, бүкіл чемпионат біздікі болады, одан артық ештеңе болмайды. Сондықтан сіздерді осы жеңістеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Және бір рет осында келіп мына жастарымызбен кездесіп отырғанға өзім қуаныштымын. Өзім спортты жақсы көремін, шын айтсам. Кеше мынау үш қызымыз да чемпион болды. Мен олай түрлерін қарасам ондай мықты деп ойламайсың батыр қыздарымызды. Сіздерге рахмет. Ертең сіздерге қарап, өйткені кенден таратып жастар көріп отыратын болса, бағанағы трамадол дейді, басқа дейді, бәрін тастап осындай айналысатын шығар сіздер сияқты деп. Бұны кенден таратып тағы да басқа спорт салаларында жасау керек. Жалпы облысты өздеріңіз білесіздер, соңғы жылдары облыс бөлінді. Бұрын бүкіл спорт нысандарымыз, енді негізгі спорт нысандар Шымкент қаласында қалды ғой. Бірақ дегенмен де қазір Түркістан қаласы қалыптасып, көріп отқан шығарсыздар, көптеген нысандарды бой көтеріп отыр спорт саласына дегенде. Енді мынау біздің мүмкіншілігімізге қарай әрекет жасап барлық түрлерін дамытсақ деп солай жасап отырмыз. Енді өздеріңізге және бір алғысымызды айтамыз, Арман Қарсықбаевқа айтамыз, өздері үлестерін қосып осындай азаматтарды қолдап шығарып отыр. Ол деген енді бір күнде болатын тірлік емес қой. Оны шығару үшін ол жұмысты жақсы көру керек. Жақсы көреді. Сосын тек жұмыс емес, ол мына балаларды, жастарды жақсы көргеннен болады. Жай былай айлыққа істеймін немесе басқаға істеймін деген, егер де жанын салып, жүрегін салып істемесе, бұнда жетістікке жетпейді. Ал Шардарада соны көріп отырмын. Өзім қуанамын. Мен мақтанып жүрем, басқа әкімдермен кездессем, сіздер білесіздер ме, қай аудандарыңызда, қай облыстарыңызда бар осынша деп қоямын. Олар таңғалады осындай не отыр деп. Сондықтан құтты бола берсін. Жеңіске жетті деп біз сонда жақсы жаңалықтарды ала берейік. Бізден қандай қолдау керек, оны жеткізіп тұрыңыздар.
Өйткені бізге де жетпей қалады көптеген мәліметтер. Сонда барған кезде сіздермен бөлек кездесіп отырайық. Өздеріңіз нелеріңіз пікір кеше мен Арыстан да жігіттер шығып, осында спорт зал соқты Мармресингтен дейді. Соны қолдау тапсаңыздар деп, біз шардарға қарсы шықсақ деп сөйтіп айтып отыр. Айтып, жақсы шығыңдар, конкуренция болады. Өзімсің жігіттер барлығы деп. Вот, сондай сияқты. Олар да қарау керек. Маған жіберді нелерімді. Жақсы, осына қолдау көрсетіп, спорт нысандарының құрылысын жасап атса, ашып отса, оның қолдамағанда кімді қолдаймыз басқа? Жақында біз мұз сарайын аштық. Біздің Түркістанға ерекше ол енді спорттың түрі. Бізде мына спорт басқармасының басшысы өзі сондай конькобежіс болғаннан кейін соны бастап ашып жіберген ғой енді өзіне. Иә. Сонда Түркістанды тамашалаңыздар, қараңыздар. Қандай да бір мәселе болса, енді біз мына Түркістанда кішкене алыстаумыз Шардарадан. Бірақ жиі-жиі барып тұруға тырысамыз, кездесіп. Сосын жастардың арасында біраз ұйытқы болып тартып отырыңдар. Иә, өйткені сіздерге қарап бой түзейді өрде де жастар. Мен көрдім ғой жастар. Белсенді, белсенді. Бұрын біз кішкентай кезімізде үлкен бастықтар қаран, бастықтар былай тұрсын, біз үлкен кісілерге сөйлей алмайтынбыз ғой. Қазір ондай жоқ. Тіке сөйлей өткен, жақсы, жақсы. Сол, қыздарымыз қалай? Қалай өтті чемпионат? Жақсы өтті ма? Жігіттер? Бәрі дұрыс па? Бәрі жеткілікті ма? Сіздерді енді мынау бір жерге шоғырландырмай, бұрын бізде мына Шымкентский десе көбісі не ғой, молда мен нелерді елестетеді да, тамадаларды. Енді армрестлингті тарату керексіз бүкіл Қазақстанға, үйретіп басқа жерлерді. Облыс әкімі аппаратының басшысы Еркеғали Әлімқұлов спортшылардың жетістіктеріне тоқталды. Сондай-ақ қол күресінен әлемнің бірнеше дүркін чемпионы әрі жаттықтырушы Қыдырғали Оңғарбаев өңір басшысына алғыс білдіре отырып, жеңімпаз кубогын табыстады. Бұл ірі жеңісті Түркістан облысының құрылғанына 5 жыл толуына арнайтындарын жеткізді. Спортшылар облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталып, естелік суретке түсті. Армрестлингке қатысып жүргеніме 8 жыл болды. 11 жасымнан бастап қатысамын. Төрт дүркін әлем чемпионымын. Шардара қаласының тумасымын. Қол күрес армрестлингпен айналысамын. Осы спортпен айналысып жүргеніме 9 жыл болды. Менің аға бапкерлерім, жаттықтырушыларым арқасында Алланың қалауымен жеңістерге жетіп, әлем чемпионы атандым. Осы жылы Алматы қаласында өткен 44-ші әлем чемпионатында әлем чемпионы атанып, Қазақстанға еңбек сіңірген спортшы атағын алдым. Бірінші Алланың арқасында, екінші жаңағы бапкерлерім, жаңағы дайындаған Арман ағайымның арқасында. Жалпы барша бапкерлеріме рахмет айтамын, осындай қолдап жүрген жоғарыда ағаларымызға рахметімізді айтамыз. Жалпы Алматы қаласында ересектер, жасөспірімдер, жастар, жас жігіттер арасында өтті. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. 52-ге тарта мемлекет қатысты. Соның ішінде Түркістан облысынан 39 спортшы қатысты. 21 чемпион алып келдік облысымызға. Және де спортшыларымыз бұдан да биіктерден көрінеді деген сенімдеміз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бұқаралық спортты дамыту мәселесіне ерекше назар аударуда. Осы орайда облыста 45 спорт нысаны бой көтерді. Оның ішінде көп функционалды Олимпик центр спорт кешені ашылды. Түркістан арена стадионы, теннис орталығы пайдалануға берілді. Конституция күні қарсаңында мұз сарайы ашылды. Қазіргі таңда облыста Бекзат Саттарханов атындағы спорт кешені мен ескі кесу каналының құрылысы жүргізілуде. Айта кетейік, шардаралық спортшылар бүгінгі күні әлем чемпионаттары мен кубоктарында 149 алтын, 84 күміс және 19 қола, Азия чемпионаттары мен кубоктарында 328 алтын, 146 күміс және 98 қола медальға
қол жеткізіп отыр. Оның ішінде 107 әлем чемпионы даярланды. Алматыдағы додада Назира Зиядулла, Зейнеп Тазабек және Аружан Абдулла мен ерекше қажеттілігі бар спортшы. Армрестлингтен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Қазақстанның 10 дүркін Азияның 7 дүркін жеңімпазы Ұлықбек Құралбаев және өзге де сайып қырандар бар. Салтанат Тойболова, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасы.